менің әйелім бол мен үшін бұл сүйсінерлік мені клубқа шақырды сіз бұған қалай қарайсыз шынымды айтсам ауыр қабылдаймын үш мың жұмысыңнан үш мың рубль қайда мен мұның бәрін тез үйренуіме тура келді бүгін мен бақытты жұбайымын мен бақытты күйеумін рафаэль венера отбасы қайырлы күн қайырлы күн қайырлы күн біз бүгін сіздермен алматыдамыз біз гербалаев нутришн бизнесінің мүмкіндіктері тақырыбы бойынша сөйлесетін боламыз менде сізге көптеген сұрақтар бар сіздерде сол сұрақтарға жауаптар бар екенін білемін осы екі теңізді бір теңізге біріктірейік жақсы онда бірінші сұрақ гербалаев нутришнға бірінші кім келді біздің отбасымыздың гербалаев тарихы менен басталды бұл 2011 жылдың жылдың еді ол кезде мен 32 жаста едім мені клубқа шақырды мен қарапайым атмосфераға таң қалдым қандай клуб айтып берсеңіз бұл Велнес клубы адамдар дұрыс тамақтануды үйренетін салауатты өмір салты клубы неге бардыңыз абайсыз сұрақ үшін кешіріңіз салмақпен проблемалар болды ма әл ауқатқа энергияның жетіспеушілігіне байланысты проблемалар болды маған әрқашан салауатты өмір салты бұл қарапайым адамның қолынан келмейтін үлкен шаралар кешені болып көрінетін онда барып көрдім қолдану дайындау өте қарапайым демек үш күннен кейін мен оның қалай жұмыс істейтінін түсіндім яғни алғашқы нәтижелер байды болды yeah айтыңызшы сіз клубқа келдіңіз онда рафаэль ол ә, сәлем менің әйелім бол деп айтты ма әлде олай емес жоқ әрине бұл аздап дұрыс емес менің әңгімем таңғаларлық біз венерамен онлайн таныстық сол кезде мен мәскеуде тұрдым мен одан немен айналысатынын сұрай бастадым әрине ол менен немен айналысатынымды сұрады кім екенімді сұрады мен спортсмен болдым мен өз кезегінде гербалаевта 6 жылдан астам уақыт жұмыс істеп жүргенмін мен оған не істеп жатқанымды қалай түсіндіретінімді білмедім және бізде мерекелік өте жарқын іс шара болды мен оған рафаэль кел дедім мен іс жүзінде ештеңе түсінбедім неге бармасқа деп ойладым мен чемоданымды алып 2018- жылдың бірінші шақпанында осында ұшып келдім және тағдыр шешкен оқиға болды мен көргенім естігенім күтпеген жағдай болды және сахнаның арық жағында мен өзім үшін осы барлық нәрсенің бір бөлігі болғым келіп тұрғанын өзіме дұрыс шешім деп қалдым. жақсы бірақ бәрібір қазақстан мен ресей мәскеу қалуыңызға шешімді қалай қабылдадыңыз біріншіден махаббат менің ойымша бәрі осыдан басталады бірақ венера әрине маған дұрыс жол тапты мен гербалаевтың не екенін гербалаевтың қандай екенін естідім көшбасшыларын көрдім гербалаев көшбасшыларымен сөйлестім содан кейін бұл шешімді қабылдадым себебі бұл маған қызықты мен өзімді сынап көрдім келді мен махабатқа сенемін бірақ бұл материалдық байлық егер солай болса рафаэль сіз гербалаевқа дейін кім болдыңыз бұрын мен мұғалім дене шынықтыру пәнінің мұғалімі жаттықтырушы болып істедім үміт күттіретін спортшымын жағдай осылай болды мен спортта қала алмадым мен дәстүрлі бизнеске кірдім дәстүрлі бизнесте менде бір нәрсе болды бір нәрсе жұмыс істемеді сіз дөңгелектегі тиын секілді боласыз нәтижесінде сіздің өміріңіз жай көз алдыңызда өтетінін түсінесіз ештеңе көре алмайсыз телефонды көтеруден қорқасыз қандай да бір жағымсыз хабарлар бар дәл сол сәтте венера пайда болды сіз скептиксіз бе шын жауап беріңіз шын мәнінде иә себебі мен өзім бұрын көптеген тағамдарды спортшыларға арналған арнайы тағамдарды сынап көрдім бірақ мен ойладым бірақ мұнда не бар алдың араластырып іштім не айырмашылығы о? неде Айырмашылық жоқ мен өз нәтижемді ала бастағанда ғана мен ішімдегі скептикті жойдым деп есептеймін. есептеймінсшынын айтқанда сіз өнімді ұнатқаныңызды және сізге көмектескеніңізді сенімді түрде айтып отырсыз сізде қандай нәтиже болды? Өткен өмірде айталық гербалаевқа дейін мен артық салмақ жинадым көп мөлшерде май жинадым бұл әрине спортшыға мұндай салмақты алып жүру жағымсыз болатыны түсінікті ғой айтыңызшы сіз қандай салмақта болдыңыз біз сізді кадрдан көріп отырмыз қазіргі салмағым 92 екі келі жақсы сіз өнімді сынап көргенге дейін сіз қандай салмақта болдыңыз менің салмағым жүз келіден асқан болаты жүз келіден артық алғашқы нәтиже алған кезде сіз қанша салмақ түсірдіңіз бірінші нәтиже екі үш ай ішінде болды мен өзімнің артық салмағымды түсірдім мен бір уақытта бұлшық ет массасын жинадым әрине мен үшін өте жақсы болды өйткені бұрынғы спортшы үшін бұл өте жағымды болды иә yeah, әрине кішкентай жаттығулар болды бірақ дұрыс және теңгерімді тамақтану әрине менің тәлімгерім венера жасаған мен нәтижеге жеттім содан кейін мен өзімді жақсы сезіне бастадым өнім туралы айтқым келді содан кейін менің алғашқы клиенттерім пайда бола бастады кейін алғашқы серіктестер де пайда бола бастады дәл осылай. сіз қалай Гербаевқа дейін кім болдыңыз журналист, журналист. сәтті сәтсіз үстешне, сізге не ұнамады айтып беріңізші мен журналдарда жұмыс істедім мен жалпы ақшаны жақсы таптым жалпы жаман болған жоқ бірақ білесіз бе бұл анекдоттағыдай міне сенің үш мың жұмысыңнан үш мың бұл шамамен сондай жағдай болды себебі жұмыс 24 төртте жеті болды жазатын журналистер түнде жұмыс істейді журналдар түнде беттеледі әрқашан сапарлар сапарлар және бұл тұрақты кесте болды венера сіз не іздедіңіз ақша табу мүмкіндігі ғана емес ең алды мен, өзін жақсы сезіну мүмкіндігі қарым қатынас жасау мүмкіндігі сапарға шығу мүмкіндігі отбасыңызбен ғайлы уақыт өткізі мүмкіндігі менің түсінуімше қазір yeah. тізіп отырғаныңыздың бәрі сізге жетпеді ме иә мүлдем бизнесті өзім ешқашан қарастырмаппын мен үшін гербалаев бұл ең алдымен өз ісіңді жүргізу мүмкіндігі жақсы сіз іс шараға келдіңіз венера бизнесте 6 жыл бірақ сіз екінші рөлде болуыңыз мүмкін екенін түсіндіңіз ғой сіз бұған қалай қарадыңыз? қарадыңызшынымды айтсам ауыр болды басында мен көп нәрсе жасай алмадым мен мұның бәрін қандай да бір жолмен қуып жетуім керек дедім бірақ бақытымызға орай бәрін жасай алдым Мен айтқым келетіні ол жақсы жетістікке жетті жалпы басында отбасы жоспарланған кезде бұл мәселе мені әйел ретінде қатты алаңдатты өйткені мен әрқашан күйімнің артында болғым келді ол өте ақылды яғни мен бүгін бақытты жұбайымын мен бақытты күйеумін иә yeah, біз 24 төртте жеті біргеміз бірақ мен адамдардың бір бірін сағынатынына ешқашан сене алмас едім неліктен бұл орын алады өйткені әркімнің өз функционалдығы бар әркімнің өз міндеттері бар яғни толыққанды отбасылық бизнес әрине бұл отбасылық бизнестің ең жақсы түрі деп айтқым келеді өйткені бұл сөз бизнес және отбасы бұл дәстүрлі өмірде аздап күмән тудырады себебі бұл ең алдымен еке үшін үлкен сынақ. бірақ біздің жағдайда гербалаевты қазір мүлдем бөлек мүмкіндік ретінде айтып отырмын бұл отбасын нұғайтудың тамаша мүмкіндігі қалай дұрыс айтсам екен кестеңізді сипаттап беріңізші себебі мен отбасында қалай құрлатынын білмеймін мен алдымен оянамын итпен серуендеймін содан кейін біз үй жануарларымызды бірге тамақтандырамыз Тенгерімді таңғы ас ішеміз содан кейін біз күн ішінде жасауымыз керек міндеттерімізді бөлісіп аламыз күн жоспарында белгілі бір жұмыстарды орындау керек және де раф жаттығуға барады сендерге бақытты отбасыңызға қарап мен оны жоққа шығармаймын гербалаевтың тарихын білуге деген ықылас мені қалдырмайды мені сендіріңіз өтінемін мен мұны неге істеуім керек өз кезегінде дәлелдер келтіріңіз мен тыңдаймын және ойланамын рафаэль біріншіден сіз өзіңіздің өміріңізді өзгертуге өзіңізді өзгертуге шешім қабылдауыңыз керек еркін кесте бұл өзіңнің жұмыс режимінде өзің құрғаныңыз өте маңызды және де сізге ұнайтын адамдармен бизнес жасайсыз иә байланыс бұл өте маңызды онлайн жұмыс істеу мүмкіндігі әлемнің тоқсаннан астамы елінде бар командамен саяхаттау бұл өте қызықты демалу үшін бірге көлікпен жүргенде өте қызықты деп санаймын мен толықтыра кетейін командамен отбасымен саяхаттау мүмкіндігіне сол сапарда оқу даму мүмкіндігі Бұрын бәрі жақсы мен ақша табамын ба әрине егер сіз белгілі бір күш салсаңыз белгілі бір дағдыларды үйренсеңіз онда сіз әрине ақша табасыз мен бірінші айда ақша табасыз деп айтпаймын бірақ белгілі бір дағдыларды тапқаннан кейін тәлімгер сізге көмектеседі сіз ақша табатын боласыз венера жетістікке жету үшін менде қандай дағдылар бар сізде адамдармен қарым қатынас жасаудың керемет шеберлігіңіз бар айтыңызшы менде мұндай дағды жоқ делік мысалы басқа адамдар болсын қарапайым адам егер бұл бизнесті жасай алмайтын айталық қолымнан келмейтін адамдардың белгілі бір тобы болса ондай шеберлік жоқ сіздің пікіріңіз мүмкін мұндай адамдар бар шығар менің ойымша бұл тек дағдыларды үйренуге және бастауға тұрарлық менің ойымша бұл нәтиже береді көп рахмет сұхбаттың мүмкіндіктерін соңына дейін қолданайық камераның арғы жағында өз өмірлерін өзгерткісі келетін адамдар бар мүмкін олар күмәнданып шешім қабылдамай отырған шығар олармен неге олар бұл өмірді өзгертуі керек туралы сіздің жеке ақпаратыңызбен бөлісіңіз өздеріңіз үшін шешім қабылдаңыздар сіз жасап көрсеңіз сонда білесіз жеке мен үшін гербалаев компаниясы менің өмірімді өзгертті әйел ретінде айтқым келеді гербалаев бұл белсенді болу мүмкіндігі өз ісің болу мүмкіндігі алда тек жақсы болатынын білемін впереди будет только лучше